жақсы оқиға, иә. Барлығымыз осы оқиғаны оқиық. Иоанна 5-ші тарау. Бір уақыттан кейін яхудейлердің тағы бір мейрамы болып, Иса соған қатысу үшін Иерусалимге өрлеп барды. Иерусалимнің қой қақпасының қасында еврейше Бетезда деп аталатын тоған бар. Соның төңірегінде барғаны бағаналы 5 ғимарат салынған. Оларда соқырлар, ақсақтар, сал болып ауырғандар, тағы басқа көптеген науқастар жататын. Себебі Тәңір ие жіберген бір періште анда-санда тоғанға түсіп суды шайқайтын. Мұнан кейін алға шомылған адам қандай ауру болса да жазылып кеткен еді. Бұл жерде 38 жылдан бері науқас бір кісі бар еді. Иса оның жатқанын көріп, көптен ауру екенін білді. Соған адамға сауыққың келе ме деп тіл қатты науқас. Мырза, мені су қозғағанда тоғанға түсіретін адам жоқ, ал мен жеткенше басқа біреу менен бұрын түсіп қояды деп жауап берді. Иса орнынан тұрып, төсеңнің шыңды жинап, ал да жүре бер деді. Әлгі кісі сол сәтте-ақ ауруынан сауығып, төсенішін жинап алды да жүріп кетті. Бұл оқиға сенбі күні болған еді. Сондықтан яхуди басшылары сауыққан адамға: «Демалыс күн емес пе? Төсенішіңді көтеріп жүргенің не? Бүгін жұмыс істеуге болмайды ғой» деп ескертті. Ол: «Мені сауықтырған адам төсенішіңді жинап ал да жүре бер деген еді» деп жауап қатты. «Төсенішіңді жинап ал да жүре бер деген ол кім өзі» деп деді олар. Ал сауыққан кісі оның кім екенін білген жоқ. Өйткені сол жерде халық көп болғандықтан Иса ешкімге білдірмей кетіп қалған еді. Кейін Иса әлгі кісіге ғибадатханаға жолықтырып: «Енді сен ауруыңнан сауықтың. Бұрынғыдан да жаман болғың келмесе, бұдан былай күнә жасаушы болма» деді. Иса Иерусалимға келгенде бірінші келген жері ғибадатхана болған жоқ, ол моншаға келді. Бұл қандай жер, қандай орын? Осы жер туралы не жазылған? Ол жерде көптеген науқастар, аурулар, соқырлар болды. Және соны елестетіп көріңдерші, сондай ақсақтар, қаусап қалған адамдар болған еді. Сіздерге сондай жақсы сезімде болатын бе сондай жерге барсаңыз? Біз бармаушы едік ондай жерге. Не үшін ол жерге бара жатыр Иса? Ол жерге шомылуға бара жатқан жоқ, ол сол жердегі бір адам үшін бара жатыр. Біз бұл адам туралы не білеміз? Қалай ол, оның көрінісі қандай болды? Қанша уақыт ол жерде жатты? 38 жылдан бері ол кісі ауырып келе жатты. Жүре алмай. Кейде үлкен кісілер құлап қалып, бір ай, екі ай жүре алмай қалуы мүмкін. Сондай адамдарды көргенсіздер ме? Өте өкінішті кез, қандай іс олардан шығатын білесіз ба? Бұл адам екі ай емес, жарты жыл емес, бұл кісі 38 жыл бойы сол халде жатты. Елестетіп көре аласыз ба соны? Иса оған бара жатыр, барды, Иса барған кезде үш сөз айтты. Ең маңызды үш сөз. Әр қайсымызға айтатын. Сен сау болғын келеді ме деп сұрады. Бір түрлі сұрағы емес па, ойлап қараңызшы, адам өзі 38 жылдан бері ауырып жатқан адамнан сұраған, Иса нені қалап тұр бұл жерде, бұл сұрақ арқылы? Бұл жерде ол адамның Исадан не керек екенін, қандай не нәрсе қажет екенін өз айтқанын қалап тұр. Иса Джоханның жазған бірінші тарау 38-ші өлеңінде де сол сұрақты да қояды. Сізге не керек? Сіздің ең үлкен қиындығыңыз не? Қандай мен көмек көрсете аламын деген сұрақ қояды.
Өйткені біз әрқашан біз ойлаймыз да, бізде көп нәрсе, көп нәрсені түсіне қалаймыз деп ойлаймыз. Бірақ егер де бір ғана нәрсе сұрайсын десе, не сұраушы едік біз? Сіз бүгін не сұраушы едіңіз? Ойланыңыз, ойға салыңыз, асықпаңыздар. Бір ғана зат сұрай алсаңыз. Сондықтан да Иса осы адамнан сұрап жатыр, я? Сен не қалайсың? Сау болғың келеді ме деп? Өйткені барлық адамда қалай бермейді жазылуды. Кейбір нашақорлар қаламауы мүмкін. Сіздер бір маскүнемге барып, жазылғың келеді ма десең, жазылмауды қалауы мүмкін. Балалар үйіне барып та сіздерді асырап алған қалайсыңыздар ма десеңіз де, көпшілігі жоқ деп жауап беру мүмкін. Өйткені олар емделуді қаламайды, өзгеруді қаламайды. Неліктен ол көп өзгерумен бірге жауапкершілік келеді. Әрқашанда біз, өйткені адамдар кей кезде қаламауы мүмкін, өйткені емделумен бірге жауапкершілік келеді. Ал адамдар көбінесе жауапкершілікті өз мойнына алуды ұнатпайды. Көп адамдар осы сол күнәмен жәбірленушінің күйінде өмір сүре бергісі келеді да, өйткені көптеген адамдар үшін сол ыңғайлы. Көптеген адамдар далада өмір сүреді, иә. Кішкене көмектессең, барлығы жақсы болады деп ойлайсың. Бірақ көптеген адамдар шын мәнінде қаламауы мүмкін сол көмекті, емделуді. Бұл барлығымызға қатысты нәрсе, иә? Сонымен Исаның бүгінгі әрқайсымызға қоятын сұрағы: сіз сау болғыңыз келеді ме? Сенің өмірің өзгергенін қалайсың ба? Тек қана сөзбен емес, шын мәнінде жүрегіңде өзгергің келеді ме? Физикалық тұрғыда, рухани, эмоционалды түрде сау болғың келеді ме? Егер де жоқ болса жоқ, ол ешқандай емес. Ешкім сізді мәжбүрлемейді, Иса сізді мәжбүрлемейді. Бірақ егер де қаласаңыз, Иса өзінің екінші мәлімдемесін жасайды. Егер сен қаласаң, онда орнынан тұр да жүр дейді. Ол айтады, я, мен қалаймын, бірақ маған көмектесетін адам жоқ дейді. Сол кезде Иса айтады: менмін сол адам. Саған ешқандай осы бассейн де керек емес, мен керекпін саған деді. Сен сау болғың келеді ма? Жай ғана тұр да жүр деді. Алдыңғы кезде оқыған аятта адамның дұғасына жауап берді, Иса. Иса ол адамды көтеріп алып, бассейнға дейін көтеріп апара алатын еді, істей алатын еді. Бірақ ол айтып жатыр, жай ғана тұр да жүр деп. Солдан кейін не болды? 9-шы өлеңде айтылады, иә. Ол адам дәл сол момент, дәл сол сәтте жазылды. Елестете аласыз ба? Адам 38 жыл бойы жүре алмай жатты, иә. Иса айтты, тұр деді, ол адам тұрды. Қуаныш, ғажап. Бірақ адамдардың сол кездегі реакциясын қарайтын болсақ, ондай қуаныш, ғажап реакция болған жоқ. Не болыпты? Суббота ма, воскресенье ма? Адам жазылды. Ғажайып күй болды. Керісінше адамдар қуанбай, керісінше бір ашуланып, сен дұрыс емес істедің деп жатыр, иә? Сен суббота күні өзіңнің төсегіңді алып жүрсің деп.
иә, өкінішке орай Иса адамдарды емдеген кезде бәрі де қуанбайды, барлығы қуанбайды. Өкінішке орай сіздің емделуіңізге әр қашан наразы адамдар болады, табылады сондай адамдар. Иә, осы историяға қарап көрсек те адамдар қуанбады, иә. 38 жыл бойы жатты сол адамдар. Кейбір адамдар сол жасқа дейін де жасамайды, иә. 38 жыл бойы жаттыңыздар, Иса сізді емдеді. И сізге бір адам келіп айтып жатса, иә, сен дұрыс емес істедің деп жатса, не айтушы едіңдер? Иә, маған сіз не жауап беруші едіңіз? Қалай жауап беріңіз? Сіз айтушы едіңіз, иә, маған бәрібір. Сіздер не ойлайсыздар, не істейсіздер, маған бәрібір. Өйткені менің аяғым сау. Мен барлық нәрсені істей аламын. Қалған жеріме бара аламын. Сондықтан да сіздер не айтқандарыңыз маған маңызды емес деп жауап беретін едіңіздер, иә? Бірақ бұл адам қалай жауап береді? Сол жерде адамдарға былай айтады, иә, мені емдеген адам осы төсегімді алып жүруге мәжбүрледі деп айтып жатыр, иә. Сол кезде енді қарап көрсек осы жерде не бар? Емделген деген сөзді олар жай ғана сөйлемді байластыру үшін қолданып жатқан сияқты да. Олар тек қана сол тек қана төсекті алып жүрсін деген сөзге ғана қадалып қарап тұр да. Емделген деген сөзге мән беріп жатқан жоқ та, адамның емделгеніне. Яхудилердің ең басты проблемасы сол болып жатыр, иә. Бір субботадағы ережені бұздың деп, иә. Иә, Құдай оларға сол заңды берді, иә, суббота күн, сенбі күннің. Бірақ сенбі күннің мақсаты Құдайға Құдай туралы болды, Құдай туралы ойлау, Құдайды бір ең ортадағы орынға қою болды. Бірақ бұлар үшін сол ережелер мақсаттан маңызды болып кетті. Құдай бір адамды емдеген кезде бірінші біздің реакциямыз негізі қуаныш, бақыт, ғажап болу керек қой. Бірақ олар үшін сол ережелер маңызды болып кетті. Бұл біз үшін де маңызды. Біздің шіркеуде де тәртіп пен ережелер бар. Бірақ біз әр қашан Құдайға ғибадат етуді білу керекпіз. Және де біздің ережелерімізге әр қашанда Құдай араласа алатынын білу керекпіз. Құдай әр қашанда біздің барлық жағдайымызға қатыса алады. Өйткені ол Құдай. Иә, білмеймін, қазір осы жерде сөз айтып жатқан кезде Құдай келіп бір адамды емдей алуы мүмкін, да, емдеуі мүмкін. Сол кезде біз қуана білу керекпіз, иә. Бірақ сол кезде біз айтпауымыз керек, Құдай тұра тұршы, сен ережені бұзып жатсың деген сияқты нәрселерді біз айта алмаймыз. Өйткені ол Құдай, ол барлығын өзі біледі. Бірақ мынау историяда олар ережені Құдайдан биік қойып тұр. Иса бүгін әрқайсымызға сол адам сияқты айтып жатыр, иә, сау болғың келеді ма деп. Егер жоқ болса, әрі қарай жүре бер, иә. Бірақ егер солай болса, онда жатуды доғарыңыз. Сен өміріңнің өзгергенін қалайсың ба? Қаламасаң жарайды, жата бер. Бірақ егер де қаласаң, онда тұрыңыз да менімен бірге жүріңіз дейді Иса. Иә, бұған наразы адамдар болады, сізді критикаға ұшырататын адамдар да болады. Бірақ сіз үшін не маңызды? Иә, сіз өзгеріңіз келеді ме, сау болғыңыз келеді ме? Егер де сау болғыңыз келсе, Исаны тыңдаңыз, оған сеніңіз, күш салыңыз, тұрыңыз, алға қарай ұмтылыңыз, Исамен жаңа өмір сүріңіз.
әрі қарай Иса өзінің үшінші мәлімдемесін жасайды. Енді күнә жасама дейді. Иә, 14-ші аятта айтады. Иса бұл адамды қайтадан тауып алады да, сен саусың дейді. Бұдан жаман болмас үшін күнә жасама дейді. Күнә жасама, одан да жаман болмау үшін. Иә, адам 38 жыл бойы кедейлікте, қорлануда, ауруда өмір сүрді, иә? Бірақ одан да жаман нәрсе болу мүмкін ба? Да, иә, мүмкін. Құдайдың үкімі, тозағы, тозақ, жарықсыз және үмітсіз, шексіз тозақ. Бұл ең жаман нәрсе, аурудан да жаман нәрсе. Иса айтып жатыр, иә? Тоқта, күнә жасама. Жаңа өмірмен өмір сүр. Адамның мұндай ауруға, ауру ескертуге реакциясы қалай болды? Ол тыңдады ма? Ол айтады, сен атың кім деп сұрақ қойды? Менің атым Иса деді. Сол кезде ол адам не істеді? Ол барды да... Ол барды да, иудейлерге Исаны сатты, иә? Мен біліп алдым, иә, айтып жатыр, иә? Мен оның атын білдім кім екенін, деп өзін емдеген Исаны сатты. Иуда секілді сатты, бірақ Иуда ақшаға сатқан еді, ал бұл тегін. Өте өкінішті, иә, бұл адам физикалық тұрғыда емделді, бірақ рухани жағынан өлді. Ол адамның қателігін қайталамаңыздар. Біз оның өмір қалай болғанын білмейміз. Егер де ол адам Құдайға келмеген болса, онда өте өкінішті. Оны Құдайдың үкімі күтеді. Иә, осы суретке қарап біз біле аламыз, иә. Ешқандай ғажайып нәрседе адамды сенімге алып келмеуі мүмкін. Қанадағы бірінші керемет жасаған кезде Иса, сол кезде реакция, адамдардың реакциясы қандай болды? Шәкірттер сенімге келді, иә? Екінші жерде Иерусалимге келіп, Иерусалимдегі халық пен Никодимнің реакциясы бұл кереметке, сенімі болған жоқ, иә? Олар сол ғажапқа қуанды, бірақ сенген жоқ. Канадағы екінші ғажайыпқа келетін болса, ол жерде толықтай царет дворецтегі адамдар отбасымен бірге сенімге келді, иә? Ал Иерусалимдегі адамдар, көшбасшылардың реакциясы бұл кереметке тек қана керемет секілді қарады, бірақ сенімі жоқ болды. Бұл жерде сұрақ Иса ғажайып сенің өмірінде жасады ма, жасады ма маңызды емес. Бұл жерде біз Исаға сене аламыз ба, сол маңызды. Әрине, Иса барлығын да емдей алады. Осы залда отырған барлығын емдеп жер алады. Қандай да сізден ең үлкен проблемаңыз болмасын, біз сол үшін бүгін дұға ететін боламыз, ғажайыпты күтеміз. Бірақ одан да үлкен бір сұрақ бар, иә? Ғажайыптан да үлкен сұрақ. Біз Исамен бірге жүргіміз келеді ме? Таза болғымыз келеді ме? Иса
әлде оқитын боламыз. Иса көптеген ғажайыптар жасайтын болады, бірақ біреулер сенеді, біреулер сенбейді. Оны, бірақ оны тұтқынға алады, ол әділетсіз сотталады. Оны мазақ етеді, және де соңында өлім жазасына кесіледі. Исаның айқыштағы өлімі адамның барлық күнәлары үшін Құдайдың алдында құтқарушы құрбандық болады. Әрбір күнә үшін. Осы залда әрбір адам үшін ол Иса өлді. Осы біздің ізгі хабарымыз, Иса біз үшін өлді, және де тірілді, біздің күнәлеріміз үшін.